Кеше ақпанның үшігіні облыс аумағында екі өрт оқиғасы тіркелді. Алдымен таңғы уақытта Мұғалжар ауданы Жұрын ауылдық округіндегі төтенше жағдайдан хабар түсті. Ауылдан 5 шақырым тысқары жатқан мал базасын қызыл жалын шарпыған. Салдарынан 4 техника, 4 жылқы мен 115 ірі қара өртеніп кеткен. Қазір оттың тұтану себебін анықтау үшін тергеу жүріп жатыр. 600 шаршы метр аумақты шарпыған тілсіз жаудан абырой болғанда зардап шеккен адам жоқ. Кеше тіркелген қайғылы оқиға мұнымен шектелмейді. Өкінішке қарай кешкі мезгілде Қобда ауданында тіркелген өрттің кесірінен 2 бала көз жұмды. Қызылжар ауылында жеке үйде екі сәби 4 жастағы бала қаза болып кетті. Мына ұлы газ өрттің ұлы газдың улануына байланысты ол екі бала ата-анасын қараусыз қалғандығынан ата-анасы өрт шыққан кезде өзі балдар өздері үйде болған, ата-аналары жұмыста болған. Ол отбасында 4 баласы бар екен, екі баласы мектепте болған. Өрттің алдын ала себебі бұл мына электр салдарынан қысқа тұйықталған.